проводник керек. Кіммен жүрсің? Баламмен. Бері шықсын. Мен ешкінді тегім алып кетпейм. Ақшам бар. Көрсет. Көрсет, көрсет. Осында қажетті сома. Бәрі дұрыс қосылыңдар. Тез, тез. Тұрып етпе. Қолым үйіп қалды. Ей, тыныш отыр дедім саған. Тым болмаса су бер. Рахмет. Қалай екен? Не қалай екен? Жақында сені өлтіретін, жарып жеретін адамның қолына су ішкен қалай екен деп. Шалшықтан су ішкен ең жақсы. Қай жерін шалшығын суын ішмейсің? Сирия. Сирияның? Сендерде ол жерде жұмақ бар деп ойлайсыңдар ғой. Қатты қателесесіңдер. Суы жеркен ішті. Барлық жердің суы бірдей. Сен ол жерде болған жоқсың. Қайдан білесің? Міне, қара. Көрдің бе? Сол жақтағы бауырларым жіберді. Жихад жауынгерлерін осындай өмір күтіпті. Бұл киелі жер. Сол себепті аузың бергенде айта беремін. Су жеркенішті дейді ғой. Не ойласың да өзің біл. Бірақ бұдан жаман жер көрмейді. Өтірік айтпа. Не көргеніңді айтып берші. Өлімнің көзін тік қара. Онда неге келдің? Жақындарының қасында неге қалмадың, а? Жақындарым дейсің. Ол жерде ағам қалды, әкем қалды, анам қалды. Адам қысап жерлемегеніме өкінем. Баласы бар әйелдің аты кім? Шынар Ниязова. Қайтадан бүгешіге сен тексеріп, ақпаратты маған әкелесің. Алтын! Лейла, қош болды.
мені неге алып кетпеді? Бізде шығамыз. Жылама. Менің ана қыздардан қай жерім кеп, мен шығуым керек еді. Мен деген сөзді көп айтып кеттім деп ойламайсың ба? Сен сонда менің өмір сүргенімді қаламайсың ба? Құрбым емессің ба? Сенің ғана емес, осы отырғандардың бәрі өмір сүрсе екен деймін. Не болды сонша, Диана? Ұрыспай қояқшы. Ешкім ұрысқысы келіп тұрған жоқ. Жүріңдер. Сізге көп-көп рахмет. Нағыз батыр екенсің. Мамаңды құтқардың. Жүріңдер. Әкем бізді тастап кетті дегенге сенбеймін. Қызым, сенің әкең кейде бір түрлі қылықтар жасайды. Бірдене болып қалған шығар. Өйткені әке келем деп уәде берді. Қызым, саған шындықты айтатын кез келді. Басында әкең екеуміз бір-бірімізге ғашық болдық. Жақсы көрдік, үйлендік. Содан кейін сен дүниеге келдің. Басында барлығы да жақсы болды бізде. Сенің әкең адамдардың сеніміне тез оңай кіре алады. Сонда не өзгерді? Одан кейін әкең құмар ойындар ойнап ақша тігіп, ұтыла бастады. Үйдегі барлық құнды заттарды сатып, ломбардқа өткізіп дегендей. Құмар ойын деген не? Құмар ойын деген ақшаны тігіп, ешқашан ешкім ұтпайтын жаман нәрсе қызым. Білесің бе? Хабарласып не үшін келмегенін сұрап көрейікші. Қызым, әкеңе хабарласып жатырмын. Бірақ телефоны сөндірулі. Сен алаңдама, қызым. Туған күнді біз бүгін жақсы атап өтеміз, де? Күн күйін түсірме, қызым, е? Бәрі жақсы болады. Сіздің атыңыз кім? Азамат. Мен Руслан. Аға болды қойыңыз, жыламаңыз. Жылағыз келгенден жылап отыр ғой дейсің бе? Білем. Мен бұл жерден қалай шығуын білетін сияқты. Не ойлаған бар? Бір моментті күту керек. Бірақ сіздің көмегіңіз керек болады. Әнім ештеңе істемей қояқшы. Тағы да өлтіріп тастап жүрсе. Әкім шығар балам деді ғой. Олар келісі жүргізіп тұрмайды. Көзін жояды. Біз тек көмектесуіміз керек. Шабуыл жасайды деп түсін бе? Лаңкестермен ешқашан келісі жасамайды. Ондайды көп оқығам, көргім. Онда жақтайымыз қиын. Көмектесіп, көмектеспейсіз бе? Кешір. Кешір, ештеңе айта алмаймын.
Вот, Алибек, сізді бір минутқа бола ма? Сендерді осында қалдырайын. Сіздер, жүріңіздер. Баланың басын тексеріп беріңдер, жарақат алды. Балаңызға алаңдамаңыз. Кеттік. Браво, Болат Алибекұлы. Жарайсыз. Аккаунтыңызда оқырмандар көбейіп жатыр. Енді батырсыз. Құтты болсын. Пошел вон. А? Пошел вон. Кешіңіз. Болат Алибекұлы, сізді күтіп отыр. Маған бір минут уақыт беріңдерші. Жақсы. Бір минут. Бір минут. Сіз Шынарсыз ғой? Иә. Шынар. Біздің сұрағымызға толыққанды жауап керек. Я сұрай беріңіздер. Мына тұтқынды таныдыңыз ба? Я танып тұрмын. Іште өзін қалай ұстады? Террористер оған қалай қарады? Аса ештеңе байқамадым. Басқаларға қарағанда өте сабырлы болды. Не үшін сұрап тұрсың да? Қалай ойлайсыз, бұл террористер жағында болуы мүмкін бе? Мүмкін. Террористермен жиі сөйлесіп отырды, олармен басқа ешкім сөйлеспеді. Сендісіз ба? Неге? Террористермен бір екеніне. Білмеймін. Онда неге сенімді түрде айтып тұрсыз? Көргенімді айтып жатырмын. Подполковник мырза, әлде тексеру керек. Мен сұратқан ақпараттар дайын ба? Дайындап жатырмын. Аға, тұтқындарды құтқарасыз ғой, е? Алтын қараш. Бейне бақылау камераларынан екі күн бұрын жасалған кадрлар тауып алдым. Русланның романтик қой. Қыздың кім екенін анықтай аласың ба? Аты кім? Адресін? Әрине, қазір. Бұл оның кінәсіз екенін дәлелдей ала ма? Қыз күдікті басқа жаққа біреу үшін де ойлайсыз ба? Күмәнім бар. Неге? Менің тергеу нәтижелерім бойынша бұл қыздың ешқандай қылмыстық топтарға қатысы жоқ. Ал мына видеоға қарасақ, қарым-қатынастары шынайы сияқты. Сен сонда бір кадрдан олардың қарым-қатынасын біле алдың ба? Дәл солай, подполковник мырза. Бір қарағаннан ақ мына қыздың қарапайым радикализмге қатысы жоқ екенін көрініп тұр. Сен бұлардың шынайы бет-бейнесін қалай жасыра алатынын білсем ғой. Иә, білем ғой, бірақ қызды алдымен зерттеп алу керек. Ал Русланға байланысты болса, қиындықты әбден көрген бала ғой. Жаңа өмір бастауға талпынып жүргеніне сенем. Білесің бе, Жусан операциясын дайындап жатқан кезде біз құтқарған адамдардың арасынан осындайлардың шығатынын іштей дайын болдық. Оны қорғаудан қажет жоқ. Аккама шайқасын білесің бе? Иә, барлық пайымдаулардың шешімі қарапайым дүниеге жасырылған. Білем. Бірақ бұл жағдай басқаша. Жарайды. Ақпаратты тағы бір тексеріп көрші.
мүмкін ойым өзгеріп қалар. Шай ішіңіз, апа. Жеңілдеп қаласыз. Рахмет, қызым. Іштен кешкен кеп тұрған жоқ. Жүрегім ауырып тұр. Ішіңіз, апа. Рахмет. Балам, жағдайы не болды екен? Жап жас болып өмірден көрмегені жоқ. Енді мінем мынау. Руслан туралы айтып отырсыз ба? Иә. Сен Руслан танисың ба? Жағдай не болды, айтшы қызым. Немерең заман. Мен немерем емес. Марқұм. Сіңілімнің баласы. Туыстарынан қалған жалғыз мен. Менің төркімнен қалған жалғыз тұяқ. Иә, білем. Ол туралы біраз нәрсе білем. Бірақ нақты ақпараттарды тексеруім керек болып тұр. Әлі тексеріп бітпедіңдер ме? Адам баласына зияны жоқ тып-тыныш жүрген бала еді ғой. Әпедем қызы бар. Жақсы отбасынан шыққан, тәрбиелі. Білейім, апа. Қызы туралы не білесіз? Үйленем деп жүрген. Сақина сатып алам деп. Үйленем деп? Иә. Махаббаттан жолы болды деп қуанып жүреді. Тыпына жақтай. Апа, айтыңызшы, осы Руслан осы жаққа қалай тап болған? Интервью берем деп кеткен. А міне, мына қызға. Алина. Извините, можно вас? Да. Вы брали интервью у Руслана? Да. А вы кто? А, поняла. Угу. Брала, но не получилось. Он так распереживался, мне пришлось прерваться. И мы с ним договорились, что я на его свадьбу возьму у него интервью. Хорошо, спасибо. А у вас есть какая-то новая информация? Ну, мне для эфира. Потом расскажем. Хорошо. Апа, жүріңіз. Тыныштық па? Мені де тексерейін дедіңдер ме? Жоқ, апа. Тек ардық адамдарсыз. Жеке сөйлесейік. Жарайды. Сөйлесейік. Тек Русланымды шығарып берсеңдер болды. Шығарамыз, апа. Шығарамыз. Жүріңіз. Қазір біздің өміріміздегі ең қиын сәтті бастан кешіп жатырмыз деп ойлап жатырған шарсыңдар, а? Жоқ. Бұдан да қорқынышты. Бұдан да қауіпті дүниелер бар. Сендер тоқшылыққа әбден үйреніп алғансыңдар. Дәл қазір мұсылман бауырларың, олардың балалары, әкелері, шешелері, қарындастар, сіңлілері әділдік үшін жан тапсырып жатыр. Ал сендер ішіп, жеп, қамсыз жүріп үйренгенсіңдер. Бейгүнә адамдардың жан тапсырып жатқандарына түкіргендерің бар. Біздің де кінәміз жоқ. Бізден
не керек? Сендердің іштіңе керек емес. Ей, балам-ау! Мұйыңды әптен улап тастаған екен ғой. Ешал, ол сенің мен уланған. Жазасын берейін де. Сендер дәстүрлі құндылықтан айырылғансыңдар. Үлкенді сыйлау, құрметтеуден жұрдайсыңдар. Қақпас, сенің айтып тұрғандарың исламға жат нәрсе. Құрандағы Әл-Исра сүресіндегі 17-де 23-24 аяттарындағы сөздер ше. Рабым, өзіңе ғана ғибадат еттім. Әке шешеге жақсылық етуді әмір етті. Ал егер екеуінің біреуі немесе екеуі де жаныңда кәрлікке жетсе, онда түф деме, сыпайы сөйле, зікме деген. Біз де біреулердің атанасымыз, балам. Үлкенді сыйлау, құрметтеу қанымызда, тәрбиемізде бар. Қақпас, сондай ақылсың бай? Бұл ақиқат. Нағыз мұсылман үшін ақиқат. Әр мұсылман білуге тиісті бұл. Қақпас, жаңа неғып кетіп қалмадың? Көз саған ақыл айтқанды көрсетейін. Фатима! Біз бұларға тым жұмсақтық танытып жатқан жоқпыз ба? Уақыты келеді. Доғар. Болат Әлібекұлы, не біле алдыңыз? Бұлай болады деп ойламадым. Террористердің көзіне қарап, ештеңеден қайтпайтын адамдар екен түсіндім. Тұтқындардың жағдайы қалай? Өте қиын. Әбден қорқып қалған. Маған қандай көзқараспен қарағандарын білсеңдер ғой. Ондайды ешқашан көрмеппін. Ер адамдарды байлап тастаған ба? Иә, қатарынан байлап қойған. Егер бомба жарылса, бәрі өледі. Болат Әлібекұлы, айтыңызшы, кепілдегі адамдардың арасынан күдікті боп көрінгені бар ма? Түсінбедім. Тұтқындардың арасында террорист болу мүмкін деген болжам бар. Бір үлкен кісі отырды. Бірақ оны байламаған. Мынау ма? Дәл өз. Осы. Тағы кімді байқадыңыз? Басқа ешкім жоқ. Тағы бір жалғыз орындықта отырған апа болды. Бірақ оны күдікті деп айта алмаймын. Бір қызығы, мен сыртқа шығудан бас тартты. Осы ма? Осы. Ол кісі мәдениеттану кафедрасының доценті.
біраз жылдан бері мұғалім болған. Мұқтаж адамдар жолда тастап кетпейді. Достар, сәлем. Руслан іздеп, сауда орталығына әжесі келді. Ал назар болса, кепілдегілерді өз еркімен босатты. Арғарай оқиға қалай болмақ, осының барлығын 31-ші арнадан көре аласыздар. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.